әділдік орнайтын болды параармлестингтен халықаралық дәрежедегі спорт шебері никита ермаков туралы сюжет көпшіліктің талқысын туындатты естеріңізге сала кетсек спортшы әлем чемпионаттарында жеңіске жеткен үшін тиісті сияқыдан қағылған еді бірер күн бұрын никита қазақстан республикасының мәдениет және спорт министрлігінің өкілімен кездесті толығырақ келесі бейнематериалда никита ермаков 25 бес жасында өндірістік жарақат алып осыдан кейін дәрігерлер жас жігіт енді аяғына тұра алмайды деген үкім шығарды өмірі түбегейлі өзгеріске ұшыраған қарағандылық біразға дейін өзіне келе алмай күйзеліске ұшырады дегенмен туыстары мен достарының көмегімен рухы мықты никита арбаға танылған адамның да шектеусіз өмір сүре алатынын дәлелдеді ол барлық уақытын толығымен спортқа арнауға бекінді. ...ді. бірнеше спорт түрлерінде өзін сынап та көрді атап өтсек үстел теннисі жеңіл атлетика ядро найза лақтыру жатып көтеру бойынша өнер көрсетті бірақ түбінде парарым-реслингте үлкен жетістікке қол жеткізді өткен аптада арбадағы спортшы түркия чемпионатында екінші рет парарым-реслингтен әлем чемпионы өткен жылы бұл нәтиже румынияда бағынған болатын оның жеңістері кездейсоқ сәттіліктің емес керісінше күн сайынғы қажырлы еңбектің нәтижесі екені сөзсіз почему на здоровом здоровым спортсменам полагается мүшесі сау спортшыларға бұл төлем қарастырылған бізде олар секілді еліміздің көк байрағын әлемге танытамыз біздің жүлделеріміз есепке алынады тұрақты түрде жаттығулар жасаймыз адал бәсекелестікке түсеміз допинг паклаудан өтеміз ал бізге сияқы жоқ мен мәдениет және спорт министрімен облыс әкімін осы мәселеге назар аударуын сұраймын жоғары наградалар лайықты төлемдердің берілуімен жалғасу керек еді алайда әртүрлі себептермен никита ермаков екі жыл қатарынан тиісті сыйақыдан қағылды амалы таусылған соң спортшы бұл мәселеге жұртшылық назар аудару үшін бүкіл елге мәлімдеме жасауға мәжбүр болды бұл әрекеті иеленіп жақында оған назар аударылды бірер күн бұрын спортшы қарағанды облысының дене шынықтыру және спорт басқармасына шақыртылды онда бейнебайланыс арқылы қазақстан республикасының мәдениет және спорт министрлігінің өкілімен тілдесті никитаның сөзінше оған бір реттік төлемдер туралы қолданыстағы қаулының нюанстары түсіндірілді ол секілді спортшыларды бұл тізімге қосуға ұмытып кеткен айтылған сондай ақ келесі жылы жағдайды өзгертіп паралимпиадалық түрге жатпайтын спортпен айналысатындарға төлем жасай басталады деп өте берілді арман қазыбекұлы оксана Медюхина Наталия заяц бесінші